Ассалаум алейкум, қазақ елі. Болашақ кеше басталды. Технократтардың пайғамбары Илон Маск 2012 жылы бірінші массалық электрокөлікті ұсынған. Ал қазір Марсқа бірінші адамды қалай жіберемде басы қатып жүр. Дөңгелектері бар компьютер туралы шолуды бастайық, кеттік. Tesla Model 3 2016 жылы 31 наурызда қалың бұқараға ұсынылған. 5 орындық жеңіл көлік мүлдем жаңа платформада құрастырылды, яғни мұның Tesla X пен Tesla Model S-тен айырмашылығы үлкен. Бұл телефондар арасындағы iPhone сияқты. Бірінші Model 3-тің сериялық модельдері премиум пакетпен сатыла бастады. Apple корпорациясы да сөйтеді ғой, бірінші қымбат смартфондарды сатуға тырысады, кейін тура сондай бюджет аналогтарда пайда болады. Премиум пакет дегеніміз не? Мысалы, мына көлікте үлкен электросыйымдылығы бар. Яғни 75 киловатт сағат 500 шақырымды жүріп өтуге мүмкіндік береді. Ал таяуда тура осындай Model 3-тің арзанырақ модельдер шығады. Ол жерде 50 киловатт сағат, яғни бір рет қуаттаған соң 300 шақырым жүріп өтуге мүмкіндік береді. Performance деп аталатын топ нұсқадағы Model 3 3,5 секундта 100 шақырымға дейін жылдамдық алады. Бірақ базалық нұсқадағы көлікті баяу деп айтуға келмейді. Ол 5,5 секундта 100-ге дейін жетеді. Ал бізде Long Range деген нұсқа бұл комплектациядағы жылдамдық 100-ге дейін 4,5 секунд. Достар, мынау Қазақстандағы Tesla дилерлерінің визиткасы емес, кәдімгі кілт. Я-я, көліктің кілті. Мынаны бүйтіп жақындатқанда көлік ашылады. Көрдіңіздер ғой. Тұтқасының өз ерекше ғой, қараңыздар. Нан басып қаласың, тартасың, терезесі түседі. Қазір біз көліктің тартысы қандай, жүрісі қандай екенін білетін боламыз. Отырыңыздар менімен бірге. Жақындай бер жарыққа қарай, қараңғылық қалсын шалқа. Жарыққа толы өмір қандай, еліктен жүрсін жет алмай. Ол жерде күн батпай. Достар, алматылық бейбаққа Tesla-ны жүргізу бақыты бұйырды. Бірден байқағаным, көлік стартты жылдам алады, троллейбус сияқты тып-тыныш жүріп отырады. Және сол кезде нағыз спорткарды басқарып отырғандай сезімде боласың. Осындай күй кешесің, расымен де. Бұл нағыз наркотик сияқты. Тез үйреніп алуға болады. Әрбір ньютон метрді сіз көтеніңізбен сезіп отырасыз. Кейбір ірі автокомпаниялардың топ менеджерлері Tesla 1-2 жылдан кейін өшеді, өндірісті тоқтатады, өйткені электромобильдер болашақта модадан шығады деп кесіп, пішіп, сырттай әңгіме айтып жатыр, бірақ мұның бәрі лаққан әңгіме деп санаймын мен. Өйткені келешекте электрокөліктер бүкіл нарықты жаулайды. Бұл аксиома. Достар, мен жанымда Tesla Model 3-тің иесі Мирас Ибраимов. Мирас, ассалам алейкум. Құтты болсын, Tesla. Рахмет. Қанша ақша қалдың? Бірінші сұрақ саған. Аз емес. Негізі осы Tesla-лардың арасында өзі бір экономды вариант болып саналады, бірақ та енді Қазақстанға бұнау кеден бүкіл алымдармен алғанда транспортмен аз емес шықты. Жалпы қандай басқа альтернатива ретінде модельдер қарастырдың Tesla-дан бөлек? Енді үй болғандықтан өзінде мамыр айында тойым болған, сондықтан енді келешекте мысалы балаларды отырғызатын бір отбасылық бір көлік керек еді. Сондықтан қарастырғаным Range Rover Velar болатын, одан кейін Volvo XC60-ты осы Ресейге барып тура алатын кезімде осы досым звондап айтады, осындай Tesla бар, Қазақстанға енді ғана келді, қазір контейнерден шығармақпыз, аласың ба, алмайсың ба. Енді әрине анау Volvo ол 22 миллион теңге тұратын, мынау енді одан
әлдеқайда көп шықты, бірақ та енді ондай енді қалай сәті түсті деп айтса да болады. Жарайды, алам пакетке сала сал дедің бе? Иә, екен салып беріңіз дедім, бірақ та. Түсінікті. Меніңше 15 жылда Tesla өз бағасын ақтап тастайды. Себебі қазір бензин қымбат. Иә, дұрыс. Негізі санағым бойынша 4 жылда 8 мың доллар сақтайды. Мәссаған. Айтпақшы, қуаттау қондырғысы туралы. Сенде үйіңде, жер үйде ол қойылған, ешқандай проблема жоқ. Қойылған, иә. Егер апартаментте тұрсаң, пәтерде тұрсаң, ол сәл мәселе туындайды дейсің. Иә, жалпы ең басты мәселе, мысалы, Tesla алатын адамдар үшін американдық Tesla ма, немесе Еуропаның нарығына шығарылған Tesla ма. Өйткені айырмашылығы анау заряд құрылғысы. Мен басында, мысалы, бастапқыда сатып алған кезде, бүкіл қазіргі жаңа заправкалардың буындары бар ғой, оларда электрозарядка бар деп барсам, ешкім ештеңе білмейді. Сонда мен өзім сасып қалдым, енді не істеймін деп, енді қайттым деп. Сөйтіп сол досым Санжар маған мен қалайды, Wall Charger деген қабырғаға ілінетін бір арнайы қондырғы, өзі арзан емес, 4000 доллардан соны сыйға тартты ғой. Соны сыйға тартты, өйткені бұрын ода американдық S моделі болған, сол арқылы мысалы зарядтап отырамын. Табиғат аясында аттың құлағында ойнап өскен қазаққа Tesla-ның философиясы жақын. Өйткені қазақ ұлты қоршаған ортаға еш уақытта зиян келтірмеген. Мінгеніміз ат, жегеніміз ет, ішкеніміз қымыз. Әлем жұртшылығы революция деп қабылдаған Tesla-ның не қасиеті бар екенін жүріс кезінде бірге байқап көрейік. Мінекей достар, қазір біз Компас деп аталатын қуаттау орталығына бар жатырмыз. Жалпы ол жерде тек қана Tesla көліктері ғана қуатталмайды, газ, бензин де сатылады. Бірақ біз сол жерді таңдадық локация ретінде. Қазір Tesla-ны сол жерге апарып, қалай қуатталатынын сіздерге көрсетпекпіз. Достар, мінекей қуаттау орталығына келдік біз. Бұл жерде мынандай құрылғылар бар. Алайда бұл біздің Tesla-ға жарамайды. Жарау үшін, яғни көлікті қуаттау үшін бізге қосымша құрылғы керек. Ол біздің Tesla-мызда жатыр. Міне, америкалық нұсқаға мынандай нәрсе керек. Бір-біріне жалғаймыз. Қосылды. Мынаны басамыз, батырманы. Дайын. Салдық. Tesla 50 минутта 80%-ға дейін қуатталады. Ал қуатталып болған соң, мынаны шығару үшін жайғаннан басылас. Салон деген бөлек әңгіме. Баяғыда фантастикалық киноларды көрішедік қо, болашақта көліктер қандай болады деп. Мінекей, мына орталық консоль бүкіл функцияны атқаруға дайын негізгі. Бұл спидометр мен тахометрді және одометрді алмастыратын планшет. Бұлайынша айтқанда қарапайым тілмен. Мына көлікті көріп тұрсыздар ғой суреттегі. Бұл жерде көлік қанша жүріп өткенін, қанша қуат бар екенін, А пунктінен екінші жерге жеткенше қанша қуат жұмсалғанын көрсетеді. Және мұнда миль, яғни америкалық қашықтық өлшеу және шақырым километрді көрсетіп отырады. Мына салонның өзі болашаққа меңзейді, оны төбесінен байқауға болады. Әйнектен жасалған, терезелері өте жақсы үлкен алдыңғы жағында. Мұнда физикалық батырмалар өте аз, оның біреуі мына жоғары жағында қойылған. Бұл авария батырмасы. Сондай қараңыздар, бұл жерде нағыз хай-тек технологияларда қолданылған деп айтуға болады, себебі дәстүрлі айналар жоқ. Біздің футуристикалық көлігімізде дәстүрлі желдеткіштер жоқ. Мына бір созылған ұзын желдеткіш әртүрлі функцияларды атқарады. Егер адам өзіне климатты реттегісі келсе, міне мына батырмамен
температурасын қоя алады. Яғни, сол жақтағы көлік жүргізуші өзіне қажетті температураны таңдайды, оң жақтағысы өзіне қажеттісін. Және бұл ауа ұрған кезде жоғарда төменде соғалады, онда осы компьютер арқылы реттейсіз, ал терезені жылту үшін алдында қосымша желдеткіші орнатылған. Әрине, ағылшын тілін кішкене білу керек, себебі орыс тілінде бұл жерде түсіндірмесі жоқ, бәрі ағылшынша. Қараңыздар, қазір мен оң жақтағы қалтаны ашу үшін мына бір батырманы басып қалам, сол кезде ашылады. Артық физикалық батырмалар тартпалары жоқ. Телефонды қуаттауға екі нүкте бар мына жерде. Мінекей мен өз айфонымды қойдым, 14% деп көрсетіп тұр, телефон қуатталуда. Қосымша қалталарды қараңыздар, басып қалдым, мына жерде де біраз дүние сияды. Шынтақ тірегіші де жақсы, өте кең, мына жерге екі адамның қол сияды. Тартып қалсаңыз, екі бөлімше бар. Ол жоғарғысы бір тиін анау-мынауды салуға, және астыңғысы құжаттарға арналған. Айтпақшы, қазір бұл Теслалар мынандай карта арқылы іске қосылады, оталады, бірақ оталу деген сөзді Теслада қолданудың өзі бір архаизм сияқты. Өйткені Тесла оталмайды, Тесла қуатталады. Салонның артқы бөлігінде нағыз диван орналасқан. Себебі үшінші адамға мұнда керемет жағдай бар емін-еркін отыруға. Өйткені байқасаңыздар, орталық туннель жоқ бізде, өйткені көліктің трансмиссиясы жоқ. Соның арқасында үшінші адамға емін-еркін отыруға барлық жағдай жасалған. Төбеде бір 10 шақты сантиметр орын бар, әдемі панорама ашылатын жерден. Көліктің ішіндегі салонның орындалуы өте жоғары деңгейде. Ақырындап Тесла компаниясы көлік жасау жағынан озық болып бара жатыр. Мынандай сұрақ, Мирас, жалпы енді сен жассың, жас буынның өкілісің. Әрине, сен Теслаға жалпы жаңа технологияға жақынсың. Ал ағаларымыз неге Теслаға көшпей жатыр? Әлі үлесі кішкентай электромобильдердің. Бір пайыздан да кем. Сондықтан келешегі болады, сол кезде енді әрине ең бірінші болып біздің ағаларымыз алатын шығар, өйткені қолында ақша бар кім, сол ағалар ғой, сондықтан олар болатын шығар. Бұл жерде 4400 кішкентай батареялар бар, ол төмен жағында орналастырылған. Еденінде, соның арқасында көлік өтті андай жолбарыс сияқты жабысып алады жолға. Жабысып алады, әрине. Шын айту керек, Тесланың ең қалай пайдасын мысалы жолда көресің. Өйткені барлығымыз қазір андай драг рейсті қараймыз ғой, орнынан қаншаға жүзге дейін. Айтпақшы, кіммен жарыстың сен? Өзім басқа машинамен жарысқан BMW 650. Жыртып алдың ба? Жыртып алдым. Тесла отты десе де болады. Мирас, алдыңғы багаж қақпағын ашып сал. Бұл жерде мотор жоқ екенін шындап дәлелдеп берейік көрермендерге. Қараңдар достар, мына жерге бір қойдың еті сияды. Бір негізі мотор бар. Мында 60 келілік. Мында үш моторлық. Бұл үлкені не, толық привод қой. Артында әр дөңгелегінде бір мотордан, мында ортасында тағы бір мотор. А мысалы, тек артқы приводында модельдерінде олар мына алдыңғы капоты үлкенірек болады багажнигі. Мен айтып тұрған дәстүрлі түсініктегі моторды айтамын да, бұрынғы бензинмен жүретін. Ол бұл жерде жоқ, ұмытасыз мүлдем. 6 парктроник бар. Үнемі 4 парктроник қой датчигі. Мында әр жағынан алдынан да алтау, артынан да алтау. Ең жақсы жері мысалы бір қабырғаға ма, немесе алдында тұрған кедергіге, немесе алдындағы машинеге жақынан кезде ол кедергінің қашықтығын тура сантиметрлеп көрсетіп береді. Өте жақсы, 21-22 сантиметр қалды деп көрсетеді ғой. Қазір жасыл экономика деген тренд сөз пайда болды. Бұл табиғи негіздегі адам тіршілігінің атауы. Осындай идеяның арқасында жаңа өнімдер пайда болып жатыр. Илон Маск нағыз ақылды адам. Себебі болашақта сіз Тесланы жүргізіп отырып, басқа нәрсеге бас қатырмай, күйбең тіршіліктен арылып, Әзілхан Нұршайықовтың «Махаббат қызық мол жылдар» романын оқып отырып, жұмысқа жете аласыз. Тесла электрокөліктері экологияға зиянсыз және тұтынушылар үшін қауіпсіз. АқШ ұлттық қозғалыс қауіпсіздігі басқармасының мәліметінше Model 3 қауіпсіздік жөнінен максималды ұпай жинаған. Көліктің астыңғы бөлігінде орналастырылған батареялар шанақтың соққыға жылдамдығын арттырған, яғни Тесланы жүріс кезінде төңкеру мүмкін емес. Жалпы Тесла сатып алсаң көптеген проблемалардан құтыласың. Бензин құймайсың, яғни сұйық отынның бағасына тәуелді емессің.
май ауыстырмайсың, колодка ауыстырмайсың. Өйткені зауыт өндірушілердің айтуынша, бұл колодкалар 100 000 шақырымнан аса жүріп бере алады. Тіпті одан да көп жүреді, егер жиі баспасаңыз, жүрісіңіз жаймен ақырын болса, онда одан да көп кешідайды. Жалпы электромобиль саласы қарқынды дамып жатыр. Өткенде ғана сіздерге Renault Twizy деген кішкентай бәлен көрсеттік. Өтте ыңғайлы нәрсе қаланың ішінде. Міне осындай көліктер ақырындап бензин көліктерін ығыстырып жатыр. Болашақ сондай. Орнымызға жұмысқа роботтар бармаса болды. Іштен жанатын қозғалтқыш дәуірі аяқталып келеді. Теслада ескіден қалған мотор жоқ, соның арқасында ауырлық ортасы төмен және көлік өз иесін жақсы тыңдайды. Америкалықтар Model 3-ті кедейлерге арналған деп қалжыңдайды, себебі бұл модель алдыңғы екеуінен әлде қайда арзанырақ. Жалпы Тесланың да минустар жоқ емес. Біріншіден, бұл көлікке үйрену керек. Егер сіз атмосфералы немесе турбомотордан Теслаға отырсаңыз, әрине, мына тыныштыққа, оның жүріс қалпына бірнеше ай, мүмкін бірнеше апта үйренуге тура келеді. Екінші минусы, осындай Теслармен жоқ дегенде бір 500 000 жүрген адам жоқ әзірше. Оның болашақ эксплуатациясында қандай проблемалар туындайды, қандай мәселелерге сіз тап боласыз, бұл белгісіз пісімілді деп өз күшіңізге ғана сенесіз. Болашақта не күтіп тұрғанын бір Құдай ғана біледі. Арнамызға жазылып лайк басыңыздар, ресми парақшаларымызға тіркелсеңіздер, нұр үстіне нұр әлем. Алға қойған мақсаттар қиялға қанат бітіреді. Ертең мынандай көліксіздікі болсын десеңіз, қазірден бастап әрекеттену керек. Уақыт барда істеп ұстайық, достар, келесте көріскенше аман сау болайық. Уақыт барда істеп ұстайық, уақыт барда істеп ұстайық.